Түркістан облысының су басқан ауылдарында төтенше жағдай жариялануы мүмкін. Себебі аймақта тасқын қаупі әлі де сейілмей тұр. Бұл туралы елдің төтенше жағдайлар министрі Юрий Ильин мәлімдеді. Оның айтуынша, қазір жаңбыр тоқтағанымен сай саладан қашқан су жұртты әбден әбігерге салған. Оның үстіне синоптиктерде демалыс күндері таулы аймақтарда жаңбыр мен қар жауы ықтимал деп хабарлаған. Осыны ескерген төтеншеліктер селдің алдын алу үшін күндіз-түні кезекшілікке тұрып қамданып жатыр. Ал баспаналарын су басқан тұрғындарға келген залалды бағалау үшін арнайы комиссия құрылды. Олар әр үйді аралап шығынды есептейтін болады. Екі тәуліктен бері су астында қалған Түркістан облысындағы ауылдардың қазіргі көрінісі осы. Еріген қар мен жаңбыр суынан Арыс қаласы арқылы өтетін қабылсай арнасы толып қалған. Қазір қаладағы бір үйдің шаңырағы опырылып ортасына түскен. Төтеншеліктерде сайсаладан аққан суды бөгеп, аулалардағы суды сорғызып үлгере алмай жатыр. Оларға Шымкент қаласының қызметкерлері мен сарбаздары көмекке келген. Ал үйлері су астында қалып, дүние мүлкі бүлінген тұрғындар қазір жыларман күйде. Бабайқорған ауылының тұрғыны Қажыбай Абидинов қора қопсым құлап, малдарым суға ағып өлді дейді. Қыстық жинаған ем шөптің бәрі ағып кетті, білегі мал ақты, уағымалардың білегі ағып кетті, құтқара алмай қалды. Қора қопсының бәрі жарамсыз болып қалды. Ал Үлгілі ауылындағы жалғыз бастана Тәттігүл Сағындықованың жағдайы тым мүшкіл. Келіншек қазір үйіне де кіре алмай қалған. Көлкіген судан баспанасының қабырғалары сыр беріп, құлауға шақ қалды дейді. Сондықтан ауылдағы медресенің аядай бір бөлмесіне жайғасыпты. Айтуынша үйге ағын су лап бергенде еш шиіп үлгермей сыртқа қашып шыққан. Дәріге сақтаған 50,000 теңгем, үйдегі бар мүлік, қорадағы мал азығы мен бір тонна көмірім де суға кетті дейді. Ана бар киім, жылы киім, неміздің бәрі қалды, ыдыс-аяқ бәрі, мүліктің бәрі қалды. Анау сарай ханам жан, ағаш ханам, анау мынау тұратын затын бәрі басып қалған. Созақ ауданының бөктерінде орналасқан Шолақ қорған Жарытөбе ауылдарында да жағдай қиын. Тасқын жол бойынан екі адам отырған жеңіл көлікті ағызып әкеткен. Қайта төтеншеліктер құтқарып аман қалған. Ал өңірде жүрген төтенше жағдай министрі Юрий Ильин бүгін су басқан ауылдарды аралап көрді. Ол Шардара су қоймасында былтырғыдан 1 миллиард текше метр судың артық екенін айтты. Қызылорда облысында Сырдария өзені суынан келетін қауіп те жоқ емес деді. Су кірген үйлерді аралап көріп жатырмыз. Шығын келген тұрғындарға жергілікті бюджеттен қаржы бөлініп, үйлерін қалыпқа келтіру үшін нақты су басқан ауылдарға қатысты төтенше жағдай жариялау мүмкіндігін қарастырамыз. Сондай-ақ министр аймақта арналары толған өзендер мен Шардара су қоймасының су деңгейін бақылауға алатынын айтты. Ал кеше қауіпсіз жерге көшірілген тұрғындардың кейбірі бүгін үйлеріне орала бастады. Ерлан Қуандық, Информбюро, Түркістан облысы.